Құрметті достар, қызықпаңдар, қалайсыңдар? Бүгін мен влог түсірейін деп жатырмын. Қонаққа кетіп жатырмын. Мен жалғыз бара жатқан жоқпын, қарындасыммен бірге және де мамаммен бірге келе жатырмын. Достар, ағамның каналына подписаться етіңіздер. Скоро, скоро уже бізде миллион болсын деп. Құрметті достар, описанияның астына өзімнің қарындасымның, яғни каналын қолдап кетемін. Сол кезде миллион болсын деп тілейік және де подписаться етейік. Біз уже машинадан түстік, достар. Міне, мына үйде. Вот, достар. Мына үйде біз влог түсіреміз қазір. Құрметті достар, бүгін подъезді көрсететін боламыз. Ол үйлердің подъезі қандай? Міне, мынадай көрініп тұр ма сіздерге? Міне, мына үйде. Достар, біз осы үйге қазір келдік. Келген жоқпыз, подъездінде жүріп, подъезі страшный екен. Иә, подъезі кішкене қорқынышты. Андай страшилкада жүрген сияқты. Екінші этаж ба? Екінші этаж. Достар, айтпақшы, менің де каналым бар, жазылып кетіңіздер. Біздің інілерімізде каналдар бар. Білмеймін, ағам описаниене қойса. Құрметті достар, қазір описанияда «Мисс Аминка» деп тұрады. Ол менің мына қарындасымның каналы. Және де «Мистер Мырзабек» деген ол екінші, яғни каналым менің, бірақ інімдікі, бірақ менің атымда тұр. Ал Рома KZ ол тағы да Рамазан деген інімнің каналы. Соған да жазылып кетіңіздер, бәріне лайк басып кетіңіздер. Бүгін мама мен қарындасым фотоға түсіп жатыр. Как қонақта болып келеміз біз қазір ол үйге. Құрметті достар, сосын менде мамам Фаберликті бизнесвумен болып жасайды. Сол сияқты сізде ақша тапқыңыз келсе, солай бизнесмен болғыларыңыз келсе, сондай бизнесмен, бизнесвумен болғыларыңыз келсе, сонда мамама хабарласыңыздар. Құрметті достар, біз қонаққа келдік. Ойбай, құрметті достар, мынаны қараңыздаршы. Мынау не деген, біздің ужинымыз мынау дейтін. Ай, ай, картошка фри, соус кәдімгідей. Коламыз бар, кола. M&M'sіміз бар. Ойбай, пицца жейміз еще. Суши жейміз. Ойбай, ютубы бар. Мынау не деген тамаша жер мынау. Құрметті достар, кім қонаққа барғысы келеді, сол лайк бассын, ал кім үйде болғысы келеді, сол подписка жасасын. Келістік пе? Давай онда. Қазірден бастап жасай бер. Ой, достар, кеше қарындасым Амина екеуміз қонаққа барып келдік қой. Жақсы болды, фри берді, оның ішінде чикен берді, кола берді кәдімгідей. Жақсы болды, жақсы қонаққа барып келдік. Сосын кеше түнімен компьютер ойнадық. Ішінен ойындар бар балалармен бірге. В общем, кеше күшті қонаққа барып келдік.